AliExpress-тен табылған қызықты заттар. Бұл бағыттағы екінші видеомыз. Біздің тапқан заттар сізге ұнауы анық. Сәлем, сіздермен бірге Найман каналы. Ендеше көреміз. Қараңғыда жанатын тастар. Жарықтан энергия алатын бұл тастар сіздің бақшаңызды немесе үйіңізді безеуі анық. Қараңғы жерде өз жарығын 2-3 сағат бойы жоғалтпайды. USB кабель Android қолданушыларына арналған тамаша құрал. Сіз өз смартфоныңызды зарядтап жатқан кезде энергияның сіздің ұялы телефоныңызға қалай келіп жатқанын көруге болады. Сырт көзге өте әдемі көрінеді. Ағаш сағат немесе будильник. Батарейкадан қуат алатын бұл сағат сіздің үйіңіздің бір бұрышынан орын алуы анық. Электр тоғы бар қалам. Өз достарыңызбен қалжыңдасқыңыз келсе, осы қаламды алыңыз. Досыңыз қаламды басып қалған кезде қызықты жағдайға тап болады. Жоғары сапалы бір жұп USB стерео динамик. Барлық уақытта да сіздің компьютеріңіздің немесе ноутбугіңіздің колонкасы жоғары дыбысты сапалы бола бермейді. Мына колонкалармен дыбыс жайлы уайымдамасаңыз да болады. Әр қайсысының жеке қыстырғышы бар. Өте қолайлы. Біздің каналға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Мына сұр қоңыраушаны бассаңыз, алдағы видеоларды жіберіп алмайсыздар. Ұзақ жолда көп жүретін адамдарға арналған жастық. Бұл жастықты киіп алсаңыз, барлық қолайсыздықтардан құтыласыз. Баратын жеріңізге де қалай жетіп қалғаныңызды білмей қаласыз. Автокөліктерге арналған телефон ұстағыш. Ұялы телефон адамзат өміріндегі ажыралмас құралға айналды. Сіз өз смартфоныңызды көлік жүргізіп келе жатсаңыз да қолдана аласыз. Себебі мына ұстағыш көмектеседі. Барлық телефондарға арналған. 3D лабиринт. Бұл лабиринт арқылы өз ой-өрісіңізді дамыта аласыз. Лабиринттегі шарды өз орнына жеткізу оңай емес. Лабиринттің 3 түрлі түсі бар. Қалағаныңызды сатып ала аласыз. Bluetooth қалпақ. Бұл қалпақпен музыка тыңдай аласыз. Тіпті телефон қоңырауына да жауап бере аласыз. Қазіргі қыс уақытында таптырмас құрал. Қалпақтың түрлі түсті түрлері бар. Осы видеоның астындағы сілтеме арқылы сатып ала аласыз. Біздің ең соңғы тауарымыз Bluetooth құлып. Сіз өз смартфоныңыз арқылы құлыпты аша аласыз. Үйге немесе велосипедіңізді құлтап қойсаңыз болады. Қазіргі заманда кілтіңізді ұмытып кетуіңіз мүмкін. Бірақ та ұялы телефоныңызды ұмытпауыңыз анық. Ең заманауи құлып. Сілтеме сипаттамада. Біздің AliExpress-тен табылған заттарымыз осындай. Осы секілді видеоларымызды арнайы плейлисттен көре аласыздар. Біздің каналдың бұл бағыты жайлы өз ойларыңызбен бөлісіңіздер. Найман каналдан тағы да қандай заттарды сатып алар едіңіз? Жазып қалдырыңыздар. World of Warships ең мықты кемелер соғысы. Сен суда қаншалықты мықтысың? Егер де кеме капитаны болсаң, өз қарсыластарыңа қалай шабуылдайтын едің? Мықты болсаң, тіркел де дәлелде.